Петропавлда Қазақстан бақыт ордасы атты интеллектуалдық ойын өтті. Аталмыш іс-шара 25 қазан республика күніне орай ұйымдастырылды. Сайысқа солтүстік Қазақстан университеті колледжінің студенттері қатысты. Интеллектуалдық ойын 4 кезеңнен тұрды. Сайыстың негізгі мақсаты жастардың бойындағы патриоттық сезімін арттыру және еліміздің тарихы туралы кеңінен сыр шерту. У нас будет посвящены Казахстану. Барлық сұрақтар Қазақстанның тарихына қатысты болмақ. Қатысушылар берілген тапсырмалардың арасынан қате ақпараттар табады және шығармашылық әдебиеттен де сұрақтар кездеседі. Студенттер өлең оқып, бән айтып, бақтарын сынайды. Сайысқа барлығы 35-тен астам студент қатысты. Олар екі топқа бөлініп, ең білімдіні анықтады. Это был очень интересный квест. Бүгінгі квест өте жақсы деңгейде өтті. Әрбір кезеңдегі сұрақтардың барлығы қызықты. Әрине, кейбір қиындықтары болды. Жауабын нақты білмейтін сауалдар да кездесті. Бірақ біз оны еңсере білдік. Студенттерге пайдалы болғаны анық. Сайыс соңында қатысушылардың барлығы мақтау қағаздарымен марапатталып, естелік сыйлықтарға ие болды. Ассори Абдулла, Алихан Жақсыбаев, Анатолий Беланок, жаңалықтар қызметі.